бәрімізді өмір иірмене түсіп, шыр көбелек айналып жүрміз. Қайғы мен қасірет қуаныш пен шаттыққа ауысады. Қырсық шалғанда да оның арты бақытқа айналады. Кейде тығырыққа тіреліп, шығатын жол жоқтай болып көрінеді. Алайда адам баласы үмітін үзбейді. Бірақ күткендей болмайды. Мұндайда кімді кінәлайсың? Тағдырыңды, өзіңді, әлде қасыңдағыларды ма? Мүмкін өмірдің шыр айналдырған иірімі сынақ шығар. Сол сынақтан, өмірдің шыр айналдырған иірімінен тығырықтан шығу жолдарына қатысты кәсіби мамандар ақыл кеңесімен бөліседі. Анашым, сізге деген құрметім шексіз. Өмір бойы сіздің айтқаныңызбен жүрдім. Бұл жолы енді айтқанымнан қайтпаймын. Бақытты болуға мұрсат беріңіз. Бақытты болуға? Сен бақыттың не екенін білесің бе өзі? Бақыт дегенің айдаладағы біреуден бала туып, басы бос жігітке жабысу емес. Баян туралы неге олай дейсіз? Бәрі олай емес екенін жақсы білесіз ғой. Бәрібірде сен оны ақтап шыға алмадың. Ол немен? Жүргіш қыз. Анашым, Баянмен кездесіп жүрмін. Баянның бірінші некесінен баласы бар. Жасы 9-да. Баян тағдырымды қосым келетін жан. Соны түсінгенімде дереу анам айттым. Бірақ анам намысқа тиерлік нәрседен қабылдады. Баян сенің теңің емес дейді. Ал меніңше мұның бәрі соқыр наным. Баян өте инабатты. Мен оны жақсы көремін. Неге олай дейсіз? Енді не деймін? Онда тұрған не бар? Қазір бәрі ажырасып жатыр. Қазір бәрі бірге тұрмайды. Біреуді кінәлетін заман емес қой. Сөздер жараспады. Сыйыспады. Болды. Кінәлағанда қалай кінәлаймыз? Егер ер азамат үйінен кетіп қалса, бәріне әйел кінәлі болады деген сөз. Анашым. Иә. Оның өмірінде не болған сіз білмейсіз ғой? Болды. Менімен сөз таластырма. Мен сендерге қарағанда өмірді көрген адаммын. Мен жомартты жалғыз өзім асырадым. Жомартым 8-ге толғанда әкесі қайтыс болды. Екінші рет күйеуге тиген жоқпын. Дұрыс жасадым деп ойлаймын. Біріншіден, бөтен біреуге масыл болғым келмеді. Біреудің баласы біреуге ешқашан бала болмайды. Екіншіден, өгей әкелердің жетісіп әке бола алмағанын көріп жүрміз ғой. Жомартымның жүрегін жаралағым келмеді. Сондықтан, Баян туралы айтқан сөзім сол. Егер де жомартым ол қызға сүліктей жабысса, қайтемеді. Маған көрсет, таныстыр. Көрейін, қандай екен. Бірақ, сенің басыңды айналдырып тастағаны айдан анық. Ол мен алдай алмас. Сен айтқандай инабатты, текті жердің қызы болса, бірден көрінеді. Алып кел, көрсет. Көрейік. Түсінгеніңізге рахмет. Жомарт әңгіме осылай аяқталғаны іштей қуанды. Бәрі ойдағылай болса екен деп тілеген еді. Бірақ шешесінің ақ батасын алғаным дұрыс дейтін. Ақыры әңгіме барысына риза болып, Баянға жақсы хабар айтпақ күймен бөлмесіне кетеді. Баян, сәлем. Сәлем, қалайсың? Баян, анам сені үйге әкел таныстыр дейді. Қой, мәссаған. Неге таң қалдың? Баян, неменеге қорқасың? Ертелі ме кеш пе бәрібір осылай болар еді. Бәрібір үйге келіп анаммен танысар едің. Жақсы жаңалық емес пе? Жомарт, оның бәрін түсініп тұрмын. Бірақ өмірімде бүйтіп қорққан емеспін. Қашан барайын? Сен бүгін қалай? Бола ма? Жақсы. Болат әжесіне жіберемін. Сенбі күні дұрыс болар еді. Онда келістік. Тағы бір
кездесіп ақылдасамыз. Жарай ма? Жарайды, жан. Ұзаққа созып жүргеннен не пайда? Баян екеуміздің таныс болғанымызға көп болған жоқ. Кездесіп жүргенімізге үш ай ғана. Екі жарты бір бүтін екенімізді түсіндім. Ақыры сөз салдым. Бәрі салт бойынша өтсе деймін. Баянның қандай жақсы адам екенін көрсе деп тілеймін. Сонда да қорқып тұрмын. Баян, бәрі дұрыс. Қысылып тұрмын. Қысылатын түк те жоқ. Қобалысып тұрған түсінемін әрине. Ең басы шешім қабылдадық. Әрі қарай көре жатармыз. Анаңа қатты ұнағым келіп тұр. Көресің, анам өте жақсы адам. Қатал екені рас. Өмірде не көрмеді дейсің? Түсінігі мол кісі. Жарайды, жақсы. Өмірімде екінші рет осындай күй кешіп тұрмын. Бұрын күйеуге шыққан болатынмын. Неге екенін сыйыспадық. Екінші рет күйеуге шығамын деп ойламадым да. Жомартпен кездескенде бірден маған сөз салды. Болашақ енеммен екінші рет барып танысу қиындау екен. Жаман ештеңе істеп жатқан жоқпын ғой деп өзімді жұбатамын. Жомарт екеуміз де кішкентай бала емеспіз. Бірақ сонда да қорқамын. Настай тұршы, шашым түзеп алайын. Бұл не? Не алғансың? Бәліш пісіріп едім. Әлде олай істемеуім керек еді. Артық қылам деп тұртық қылған жоқпын ба? Жоқ, керісінше. Қазіргі қыздар дүкеннен сатып ала салады. Ал сен болсаң өз қолыңмен пісірдің. Анама ұнайды деген ойдамын. Анамның алдында жинаған алғашқы ұпайым деп санай бер. Ол кісі де солай ойласа күшті болар еді. Жомарт пен Баян үйге кірер алдында сөйлесіп жүргенде, Әли апай да күйіп пісіп уайымдап жүрген болатын. Өмірінде бүйтіп қобалжымаған еді. Сырт көзге өте байсалды, салмақты болып көрінетін болатын. Бұл жолы Баяннан кем уайымдап жүрмеген еді. Анашым, таныс қойыңыз. Бұл Баян. Баян бұл менің анам. Сәлеметсіз бе. Танысқаныма қуаныштым. Амандық. Міне, мынаны сізге шайға деп алып келдім. Бұл не? Баян бәліш пісіріп еді. Баян үйге өте пысық. Пысық па, жоқ па? Оны сен шешпейсің. Жомарт, біле білсең, әрбір қыз барлық кезде тамақ жасауы тиіс. Кіріңдер. Жомарттың анасы мені бірден жақтырмай қалған сияқты. Бәлішімді айтып ұрсып тастады. Арам ойым болған жоқ қой. Құрғыл келсем де дәл осылай ұрсар ма еді. Жомарттың мені таңдағанына басынан риза емес екенін түсінікті. Осыдан қорқып едім. Қорыққаным алдынан шықты. Ал айта бер. Не естігіңіз келеді? Бәрін айт. Сендер менің ақылымды тыңдамағандарыңды көріп тұрмын. Қалада қаншама қыздар жүр. Соларды таңдаудың орнына менің баламның таңдауы саған түсіпті. Ә? Үйге жақсы келін болатын қызды емес. Байдан шыққан біреуді үйге алып келіп отыр. Неге олай дейсіз? Не көріп тұрмын? Соны айтамын. Әкесінің көзі тірісінде баласын жетіп еткен әйелмен қалай сөйлесу керек екен міне? Түсіндім сізді. Сендер маған амал қалдырмадыңдар. Өтіп бәріне көнуіме тура келді. Егер де сенің орныңда басқа қыз болса, ол менің үйіме келгеніне қуанар еді. Ал менің ұлымның таңдауы саған түсіпті. Сені үйге кіргізгеніме, табалдырғымнан аттатқаныма рахмет айт. Я, сіздікі дұрыс. Баян мен Жомарт Әли апайдың шүліккенінен сасып қалады. Ал Әли апай болса, келсінше, бірден қонышынан басқанына мәз еді. Ары қарай да тоқтар емес. Өзің туралы айт. Мен анаммен бірге тұрамын. Жұмыс істеймін. Ал балаң қайда? Кіммен қалды? Кімге тастап кеттің? Әкесіне тастап кеттің бе? Солай екенін біліп едім. Сендейлер сондай болып келеді. Қандай жауапсыздыға, қандай жеңілтектік. Қойыңыз енді, не деп кеттіңіз? Ананың кішкене болса да жұмсақ сөйлейтін түрі жоқ. Баянмен дөрекі сөйлескенін естіп, төбе шашым тік тұрды. Анам осындай болады деп ойламаппын. Иә, анам қатал, бірақ дөрекі емес. Ал қазір маған тәрбие берген кісі емес, басқа біреу болып кетті.
баянның жыларман болып отырғанын көріп, араласасым болмайтын шештім. Саған ешкім сөз берген жоқ. Мен бізге келін болып түсетінмен сөйлесіп отырмын. Сенің баяныңа менің сөзім ұнамаса, әне есік ашық. Кете берсін, ешкім ұстап тұрған жоқ. Жомартпен тұрғысы келсе, бәріне көнуге тиісті. Мен ойыма не келсе, соны ашық айтатын адаммын. Көнсең де, көнбесең де осы. Ненің не екен, мен айтайыншы? Жомарт, рахмет. Керек жоқ. Өзім айтамын, қорқатын ештеңесі жоқ. Менің орнымда болған қандай қиын екенін жаңа ғана түсіндім. Бәріне өзім жауап беруім тиіс екенін де түсінемін. Бәрі соған байланысты екенін де білем. Қазір екеуміз бірге қалай тұратынымыз шешілуде. Аяғына дейін шыдауым керек. Мен қылмыс істеген жоқпын ғой. Бұрынғы өмірімнен де бас тарта алмаймын. Ажырасып кетсек те балалы болдым. Жараспасақ та осындай керемет ұл сыйлағанына бұрынғы күйеуіме рахмет айтамын. Жоқ, балам әкесімен емес, менімен бірге тұрады. Әкесі апта сайын алып кетіп тұрады. Кей кезде түнеп те қалады. Болмаса кешкісін серуендеп қайтады. Сонда бұрынғы күйеуіңмен қатынасыңды үзбегенсің бе? Ә, Жомарт, сен бұған қалай шыдамақсың, ә? Жоқ, олай емес. Ол кісі тек Болаттың әкесі ретінде ғана жүрген жан. Артық әңгімесі жоқ. Түсінікті, түсінікті. Қара бұны, біріншісі жағдайыңды жасап беріп тұрады. Егер ол болмаған жағдайда, екіншісі дайын тұру керек қой, ә? Солай ма? Неге үндемейсің? Әлі апай келін баланы желімен жексен етіп, намысына тигеніне мәз еді. Жомарт пен баян одан бетер сасып қысыла бастайды. Мұны байқаған әлі апай сөзін сүйектерінен өткізейін дейді. Анашым, болды, доғарайықшы. Болаттың баянмен бірге тұратын сіз өте жақсы білесіз ғой, айтып едім ғой сізге. Болды, сен біздің сөзімізге араласпа. Анашым, шектен шыққан сияқтысыз. Ұлының әкесімен араласқанына мен де қарсы емеспін. Онда тұрған не бар? Баланың әкесі болғаны дұрыс емес пе? Күйеуіміз екеуміз жараспасақ та, балаға оның әсері тимеуі тиіс. Баян екеуміз үйленген соң бізбен тұрады. Сонда баланы алып алайын деп тұрсыңдар ма? Енді жап-жас бала, әкешесімен тұрмағанда қайда барады? Тоқта, тоқта. Сонда сен біреудің баласын асырап алып, сол үшін итеңдеп жұмыс істемексің бе? Жоқ, олай болмайды. Анашым, қойыңызшы енді. Жексұрын неме? Балаңды менің баламның мойнына асып қояйын деген екенсің сен неме? Жомарт баянмен кездесіп жүр. Баянның бірінші некесінен Болат есімді ұлы бар. Жомарт баянға сөз салып шешесінің ақ батасын сұрамақ. Алайда әлі апай бірден Жомарт пен баянның неке қиғандарына қарсы болады. Оның пікірінше, баян ұлының басын дуалап алған. Баласы жоқ басқа біреуді таппадың ба деп кейітін. Бірақ Жомарт баянды жақсы көремін, үйленеміз деп айтқаннан қайтпай қояды. Әлі апай мен баян танысқан күні болашақ енесі баянды жерден алып жерге салады. Ашықтан ашық балағаттайды, дөрекі сөйлейді. Аузына ақ ит кіріп қарит шығады. Жомарт қарсылық білдіріп, баянның баласы болғаны кедергі келтірмейді деп бастағанда, әлі апай бөтен біреудің баласын бағып жүретін шамам жоқ дейді. Баянның баласын азғын деп, ол екеуі Жомарттың мойнына мініп алмақшы дегенді алға тартады. Мұны естіген баян шошып кетеді. Өзінің баласының әкесімен қарым-қатынасында өзгісі келмей отыр. Бұл жерде бұл біреуді айырбастап, арбап, шөп салу емес. Бұл жерде ол баланың да өз нәрестесінің де туған әкесіне деген көзқарасын, жақсы ойын қалыптастыру ғана, тәрбиелік қана мәні бар. Анашым, қалай ғана олай дейсіз? Мен не көрсем соны айтатын адаммын. Сенің үйге келін түсіргеніңе мен қарсы емеспін. Бірақ бөтен біреудің баласын бағасың ба? Мен жұмыс істеймін. Баламды өзім бағамын. Оған шамам жетеді.
Немене? Бақыш болсаң, бақпайсың ба? Неменеге сапсау, басы бос, жігітке кенедей жабысып қалдың? Мен мұндайға шыдамаймын. Сен бірдеме дейін дедің бе? Айтайын дегенім, баламды ешкімге тәуелді болмайтындай ақшаны жақсы табам. Баламнан ешқашан бас тартпаймын. Тұрып, кетіп қалғым келді. Мені тек Жомарт қана тоқтатып қалды. Әли апайдың әдейі істеп тұрғанын түсіндім. Кеткенімді қалайды. Солай істесем дұрыс деп ойлайды. Бірақ мен Жомартты жақсы көремін. Ол да мені жақсы көреді. Әр бірден соң мен анасына емес, Жомартқа кеуге шығайын деп жатырмын. Сондықтан Жомарт үшін жұдай тұрайын дедім. Сендер осы үйде тұрасыңдар ма? Жоқ па? Ол әлі белгісіз. Сен одан да Жомарт екеуің бірге тұрасыңдар ма? Соны біл біріншіден. Анашым, әңгімен доғарайшы. Бұл жайлы талай рет сөйлестік. Бәрібір айтқанымнан қайтпаймын. Сен жаңа көрдің ғой. Мен жұмыс істеймін деді. Ал ертең саған күйеуге тигеннен кейін жұмысты тастап үйде отырады. Оның ойында не бар екенін сен қайдан білесің? Болды, тыңдағым да келмейді. Амал жоқ, тыңдайсың. Ертең сенің үйіңді тартып алмасын. Сен қайдан білесің бұл деменің? Бұндай арамзаларды мен жақсы білемін. Әли апай ұрсып тоқтай алмай қояды. Баянға бар ашу ызасын төккендей болды. Баян Әлияның аузына келгенін айтқанын үндемей тыңдаған болатын. Баян мен Жомарт ақыры үйленеді. Әли апай ештеңе істей алмайды. Жомарт айтқаннан қайтпай қояды. Екі жас Әли апаймен бірге тұра бастайды. Бардықта некемізді қия салдық. Дүр күретіп той жасағым келді, бірақ анам қарсы болды. Баянға той жасап бергеннің өзі ұят деді. Екінші рет күйеуге шығып тұр. Қыз сияқты неменеге той жасаймыз деп ұрысты. Баянды туыстарға көрсеткісі келмеді. Баянды той жасап ақшаны шашпайық деді. Бізге көшіп келдік. Анам ақырында келін баласына үйреніп кетер. Баянның баласында қабылдап қалар деп ойладым. Болат апарып тастадың ба? Иә, сабақтан соң апасына апарып тастадым. Кейін әкесі де сонда барады екен. Көмегіңе рахмет. Әйтпесе қолым тимей кетті. Автобус жұмыс істеп шаршап жүрген шығарсың. Иә, қатты шаршадым. Есептер келіспей жатыр. 90-дық тапсыру керек еді. Ертең жұмысқа шығатын шығармын. Біраз отырып қаламын. Ертең бір жаққа серуендеп қайтсақ па деп едім. Барғымақ келеді. Театрға барсақ қалай болады? Билетті алып қойдым. Қой, қаншада? Кешкі 7-де. Онда мен кешке дейін босап қалармын. Сөйтсең дұрыс болар еді. Бірге жүргеніңіз жақсы ғой. Қалай көріп оны? Бір жаққа баруым керек деп қояды. Бұл қыз жұмысқа бармайды. Жомартты алдап жүр. Не істеп жүргенін бір Құдайдың өзі ғана біледі. Мен неге шайға шақырмайсыңдар? Енді сізді шақырайын деп жатыр едік. Дастарханды енді жайдық. Өтірік айтпа. Бөлмеме кіріп шығуға да шамаң жоқ. Анашым, түймедейді түйедей қылмаңызшы. Бәрі енді ғана дайын болды. Ертең демалыс. Төсектің ағын кірге сал. Ал қыстық киімдерді далаға кептір. Иә, жексенбі күні жасайын деп жатыр едім. Ертең жұмысқа шығуым керек. Жексенбі күні маған қонақ келеді. Үйдің іші айнадай таза болу керек. Айтайын дегенім... Не? Сен маған тағы да сөз қайтарайын деп тұрсың ба? Мен не айтсам сол болады. Ертең таңертеңнен кешке дейін шаруа істейсің. Ұқтың ба? Иә, түсіндім. Баянның шынымен ертең жұмысқа бару керек. Ал кешке... Бара ма? Жоқ па? Онда менің шаруам жоқ. Үй шаруасынан өмір қашқан емеспін. Қысқа дайындалу керек екенін білемін. Бәрін жоспарлап қойғанмын. Бірақ енем бәрін ертең істейсің деп тұр. Амал жоқ, айтқан сөзін істеуге тура келеді. Жақсы, ертең жұмысқа хабарласып, жексенбі күні шығатынды айтайын. Шықпайсың. Өйткені сен маған керексің ол күні. Немене, қонақтарға тамақты өзім тасуым керек пе? Шайнекті өзім көтеріп, солардың алдына апарайын ба? Жұрттың бетіне қалай қараймын? Немене, келінім жұмысқа кетті деп айтайын ба оларға? Анашым, ойыншық емес қой. Ертең жұмыстан шығарып жіберсеңші. Бұл бәрін жасырып жүр. Бұның ойнасы бар. Анашым,
Маңыз артық қой енді. Баян, ренжімеші. Анам айтқан сөз маған тиіп кетті. Олай болмайды дейсің бе? Біріншісінен бала тапты. Екіншісінің мойнына мініп алды. Демалыс күндері ойнас таба алмайды дейсің бе? Таба алады. Сіздің алдыңызда қандай кінәм бар? Сөзіңіз ауыр тиді маған. Тиіп кетті. Тиіп кетсе, рас болғаны. Әйтпесе неменеге жылайды? Ұстап алған жоқпын ғой. Бұның бәрі бекер емес. Осының бәрін балам тегі түсінбейді екен, ә? Маған уақыт керек. Жомартым, әлі осы қызға бекер үйлендім деп өкінетім болады. Баянға күн көрсетпеймін. Шындықты есту, оңай ма екен? Жомарт, неге үндемейсің? Неге мені бәріне кінәлай береді? Баян. Баламды маған қарсы қойма. Мен өз үйімдемін. Шаңыраққа қара, мен не айтқым келеді? Соны айтамын. Болды. Ертең үйді жинайсың, тамақ істейсің. Ұқтың ба? Иә. Yeah. Баян. Баян. Болды, ештеңе етпейді. Үйрене берсің. Анашым, мынауыңыз дұрыс болмады. Жомарт Баянды әрең дегенде жұбатады. Ал Әли апай болса, келін баланың жоспарын бұзғанға риза болып жүрді. Мен сен үшін бәріне де іштауға дайынмын. Бірақ бұлай адамды қорлай беруге болмайды ғой. Жоқ нәрсені бар деп, өзімді қылмыс істеген жеңіл жүрісті қыздай сезініп тұрмын. Бұл үйде маған орын жоқ. Мен сені өзіме мәжбүрлеп үйлендірген жоқпын ғой. Жоқ, мәжбүрлеген жоқсың. Мен анамен тағы бір сөйлесіп, бәрін түсіндіріп көрейін. Жомарт әрең дегенде әйелін сабырға шақырады. Сосын сөйлесу үшін шешесіне барады. Кіруге бола ма? Сенсің ба? Кел. Анашым, сізге не болған? Білмеймін. Қан қысым көтеріліп кетті ғой деймін. Бүйте берсе, о дүниеге де аттанып кетеді. Олай демеңізші, анашым. Ана сенің әйелің мені сол моладан шығарады, көресің. Бар болғаны үйдің шаруасын істесін дедім. Сіз Баянды қатты ренжіттіңіз. Айтпайтынды айттыңыз ғой оған. Азды ашуланғаным рас. Бірақ та менің айтқанымды бірден орындаса, бұлай болмас еді ғой. Баян бізге үйренісе алмай жүр. Оған кішкене уақыт беріңізші. Жайлап сөйлесеңіз, тіл табысып кетесіздер ғой. Ол қызға бәрін айтып отыру керек. Терезені жу, кірді тазалап жу деп. Ал ол болса, тіпті маған ренжиді ғой. Жомарт екі оттың арасында қалғандай күйде жүрді. Мұндай жағдайда не істеу керегін де білмейтін. Ақыры бәрі қалай болып жатыр, солай қалдырады. Ертелме кешпе үйде бәрі оңалар дейді. Қатты қателескенін білгенде ғой. Баян Жомарттың қиналып жүргенін көреді. Үйдегі жағдайды одан бетер ушықтырмайын деп таң атпастан үй жинауға кіріседі. Анашым, денсаулығыңыз қалай? Білмеймін. Мына құлағым шыңылдап әкетіп бара жатыр. Ауа райынан шығар? Солай шығар. Баян, келмейсің бе? Жоқ, жоқ, рахмет. Мен ана бөлмені жинап тастайын. Сосын отырамын. Көрдің бе? Кеше сонша шу шығарудың қажеті қажет. Ана жұмысында осы қызды ешкім де күтіп отырған жоқ. Түү, доғарайықшы. Одан да ертең келіп дастарханда не керек, соны айтыңызшы. Иә. Жеміс жидек, көкөніс, саған барасың ба деп айтайын деп жүргенмін. Міне, тізімін жасап қойдым. Міне, алып келе аласың ба? Бара аласың ба? Әрине, қазір апарып келемін. Жомарт азық түлік алуға кетеді. Ал Әли апай жек көретін келін балаға ойының бәрін айтып тастауға асыққан еді. Үйді өстіп жинай ма екен? Нені дұрыс жинамадым? Түсіндім. Сенің шешең қандай саған тәрбие бергенін? Күйеуге тиіп, ол байында сені тастап кеткен. Бірақ бұл үйде
ондай болмайды. Нені дұрыс істемедім? Қара, бәрі айғыз-айғыз. Салақ деме. Осы баламның саған неменеге соншалықты ғашық болғанын мен әлі күнге дейін түсінбеймін. Жомарттың анасы мені жек көреді екен. Жоқ, бұл қырсықтық емес. Мені шынымен де жек көреді. Алдымда үйлерінен мені қуып шыққысы келіп тұрған сұмдық адам тұрды. Мен сізге де Жомартқа да жақсылық тілеймін. Бар болғаны Жомарт бақытты болса екен деймін. Егер сен болмасаң, менің балам бақытты болар еді. Неге сен оның бақытын құрттың, ә? Сен қайдан шыққан пәлесің, ә? Байдан шыққан әйелдер бақыт әкеледі деп кім айтты оны саған? Сіз балаңызды жалғыз асырағаннан кейін солай деп тұрсыз ғой, ә? А? Өзіңіз жалғыз болғандықтан, қиын болғандықтан солай деп тұрсыз ғой, ә? Жап дедім мен саған. Жек көрем мен сені. Жек көрем. Жек көремін. Жек көрем мен сені. Жек көрем. Әлі апай өзін ұстай алмай қалады. Төмпешті ұра береді, ұра береді. Тоқтай алмай қояды. Мұндай күйден телефон қоңырауы шығарады. Шырылдаған Баянның телефоны. Қойыңызшы. Жіберіңізші. Әне, ойнасын хабарласып жатыр. Жауап бер. Болаттың әкесі. А, білдім. Ол екеуің араларында бірдеңе бар екенін біліп едім. Жауап беруім керек. Балам білмесе болған шығар. Ештеңе етпейді. Өліп қалмайды. Іштейін мен саған. Аш дедім ғой есікті. Аш енді. Аш енді. Алло, балама не болды? Қайда менің балам? Жоқ. Жомарт пен Баян үйленген. Баянның бірінші некесінің ұлы бар. Бұл енесі Әлі апайға ұнамайтын. Олын райынан қайтара алмаса да жұп некелерін қияды. Ал Әлі апай екеуін ажырастырамын деп өзіне серт береді. Баянға күн көрсетпейді. Айтпағанды айтып айыптайды. Жомарт екі оттың арасында жүргендей болды. Бірақ қолынан ештеңе келмейді. Екеуін татуластыра алмайды. Бір күні Баян демалыс күні жұмысқа шығам дейді. Алайда Әлі апай үй түрлігін істе дейді. Оның үстіне ұлы Болат демалыс күндері әкесінің қолында екен. Үй жинауға саған ешкім кедергі келтірмейді деген болатын. Баян енесінің айтқанын істейді. Келесі күні Жомарт азық түлік алуға кеткенде Әлі Баянға не ойлайтынын айтып салып соққыға жығады. Ұрып жатқанда Баянның телефонын жырылдайды. Енесінің тоқпашынан қашып жүріп Баян тұтқаны көтереді. Хабарласып тұрған Болаттың әкесі екен. Олына сұмдық нәрсе болғанын естейді. Болатты көлік қағып кетті. Аурухана қалып кетті. Есін білмейді екен. Анаға бұдан сұмдық нәрсе бар ма екен? Сол сәтте өліп кеткендей болдым. Болатынан артық ешкім жоқ бұл дүниеде. Есіктің ар жағында Әли апай айғалап жатты. Алмаған керегі сол сәтте ұлымның жанында болу. Сөйлесіп болдың ба? Жолымнан кеттіңіз, мен кетемін. Тоқта, мен саған әлі рұқсат берген жоқпын. Егер қазір кетсең, бұл жерден аттап баспайсың енді. Маған бәрібір. Не? Не істесеңіз де өзіңіз біліңіз, мен кетемін. Бар, сайқал неме. Осылай боларын мен біліп едім. Болатты көлік қағып кетті. Өзіміздің көздеген ойымыз іске аспайтын болса, іштегі ашу ыза тырнақтың астынан кір табуға дайын тұрады. Оның ең сұрақысы күмән. Өзінің белгілі бір өмірлік сабағы бар, өмірден жинаған тәжірибесі бар. Әлия жас келінге күмәндану арқылы өзінің ашу ызасына мүмкіндік беріп тұр. Әлі апай не істерін білмей сасып қалады. Жағдайдың осындай болып кететінін қайдан білсін? Алайда Жомарт келгенше өзін қолға алады. Анашым, қалайсыздар? Мен бәрін алып келдім, адамдар көп екен. Баян қайда? Білмеймін. Түсінген жоқпын. Кетем деді. Содан кейін бәрін тастады да кетті де қалды. Кеткені несі? Қайда кетіп қалуы мүмкін? Ана,
Болаттың әкесі хабарласқан. Бірдеңе болып қалған сияқты. Тұра тұр дедім. Егер кететін болсаң, бәрін аяқтап кет дедім. Бірақ ол мүлдем кетем деп кетіп қалды. Қорқынышты түстей болып кетті бәрі. Анам Баянға күн көрсетпейтінді рас. Бірақ Баян олай істемейді деп ойлайтын едім. Не болса да маған хабарласу керек еді. Ал ол болса жауап бермейді. Тұтқаны да көтермейді. Жомарт хабарламада жазады. Жауап жоқ. Тек түн ортасында ғана Баян өзі хабарласады. Алло. Алло, Жомарт. Кешіш, жауап бере алмады. Ота жасап жатқан болады. Анама айтып кеткен болатынмын. Хабарласқаныма ренжімеші. Ота жасағаны несі? Анама не дедім? Болат машинаның астына түсіп қалыпты. Далада ойнап жүрген. Әкесінің көңілі басқа нәрсеге бөлініп, ұлым көшеге шығып кетіпті. Құдай-ай, Баян. Қазір Болат қалай? Реанимацияда. Өте жақсы өтті. Қазір ұлым сонда жатыр. Мен осындамын. Есіктің алдында тұрмын. Мені жібермей жатыр. Қай жақтасың? Қазір келемін. Құдай-ай. Қалай ғана болған? Анам неге маған айтпады? Неге? Бұл жайлы көп ойладым. Бірақ қазір ойлайтын уақыт емес. Ең бастысы, Болат аман болса болды. Қайда? Не күнде өмейсің? Тағы да анаңызға кетіп бара жатсың ба? Иә, айтпадым. Барлығы мен айтқандай болып жатыр. Сен түнде ойлап ана балаға кетіп бара жатырсың. Ертең оны емдетесің. Ертең анаңыз тағы да бірде мені ойлап шығарады. Сөйтіп өмір бақи жүрмекшісің бе? Басың пәлеге қалғанын неге әлі күнге дейін түсінбейсің? Қалай ғана олай істедіңіз? Мен сізден мұндай иттікті күтпеп едім. Жомарт, сен қанша үндемей жүрмексің? Мен сізбен ренжіскім келмейді. Не? Сен сонда менімен ренжісейін деп жүрсің ба? Мен саған қандай жамандық жасадым? Мен өмір бақи сен деп келе жатқан жоқ емеспін ба? Сенің тілеуіңді тілеп жүрдім өмір бақи. Тілеуімді? Иә. Сол үшін екен ғой. Жұбайымды жақсы көрмейтініңіз. Жақсы көрмейтініңіз соншалықты. Тіпті баласы жол апатына түскенінде айтпадыңыз. Солай ма? Есіңде болсын. Ол сенің балаң емес. Ол оның баласы. Саған ешқашан да бала болмайды. Мен Баянды жақсы көремін. Баласын да жақсы көремін. Осыны түсінсеңіз. Сонда сен мені анаңызға сатып кеткенің бе? Солай ма? Сенің рахметің сол ма маған айтқан? Мен сізді бұлай қатыгез болады деп ойламаппын. Қатыгез? Баланың бірде бір жағдайын сұрамадыңыз. Солай бола ма екен? Маған сондай тәрбие бердіңіз бе? Жанашыр болма деп не болған сізге? Әлгі сөздер менің жүрегімді қатты ауыртты. Жомарт, жас күнінде есімде қалған бейгіна көздермен маған қарап тұрды. Мен өзімді білетін нәрселерді маған айтып жатты. Ашуымды, ренішімді тоқтата алмадым. Анашым, сіз ондай емессіз ғой. Неге олай істейсіз? Мен сізді, болмаса Баянды бөліп жарғым келмейді. Екеуіңіз де маған қымбатсыздар. Мен Баянмен бақыттымын. Оны жақсы көремін. Өтінемін, мұрсат беріңізші. Біздің бақытты болуымызға кедергі келтірмеңізші. Алдыңызға кінәлімін, кешіріңіз. Бірақ Баянға тиіспеңізші. Өткен менің де жүрегім ауырады. Баян мен Жомарт Болатты үйге алып келеді. Бала өте әлсіз еді. Дәрігерлер нағыз жігіт екен, тез жазылып кетеді дейді. Өміріне ешқандай қауіп төнбесе де, күні-түні баланы қарау керек болады. Сол күйі түнімен ұйықтамағансың ба? Ұйқысы мазасыз болды. Сандырақтап жатқандай оянып кете береді. Болат бәрі жақсы, жаңдамын десем де ешқандай жауап қатпайды. Дәрігерлер жарақаттың кесірінен болуы мүмкін деп еді ғой. Ұйқысы бұзылады деген. Я білемін. Бәрібір қорқынышты. Қорқыныштың бәрі артта қалды. Құдайым амандығын берсе әлі шығып кетеді. Амин.
Мен жұмысқа кетуім керек. Кішкене жатып ұйықтап ал. Жоқ, жоқ. Шаршаған жоқпын. Бәрі дұрыс. Жомарт жұмысқа кетті. Ал Баян болса, ұлының ұйықтап қалғанын көріп, кофе жасауға ас бөлмеге барады. Амансыз ба? Қазір дастархан жайып жіберейін. Керек емес. Ертерек ойлауым керек еді. Жақсы. Болаттың дәрісі. Болаттың дәрісі. Қалай ғана ұмытып кеттім. Оянғанда беретін дәрі еді. Ұйқым қанбай жүргеннен ұмытып кеткен шығармын. Өзімді жазғыртумен болдым. Болат оянғанша бір шешімін табу керек еді. Дәріханаға барып көру керек. Болаттың дәрісі бітіп қалыпты. Оянғанда беретін дәрі еді. Дәрісі бітіп қалыпты? Баланың дәрісі бітіп қалады. Ал сен оны жаңа ғана біліп тұрсың ба? Сонда онымен мен отыруым керек пе? Болат ұйықтап жатыр. Мен тез барып қайтып келемін. Ал оянып кетсе ше? Онда мен не істеймін? Ол оянбайды. Оянып кетсе, жай ғана жанына барып отырсаңыз болады. Өтінемін. Мен тез барып қайтайын. Оянбаса болды. Ал егер оянса, отырып күтеді. Баянның басқа малы қалмады. Үйден оқтай ұшады. Есіктің жабылғаны Болатты оятып жіберген секілді. Анашым, қайдас, анашым. Әли апай баланың Баянды шақырып жатқан жақсы естіді. Болат жатқан бөлмеге кірмей, әдейлеп жанынан өте шығады. Алайда бөлмедегі дыбыстарға бей жай қарай алмайды. Ақыры Әлияның жүрегі жібіген еді. Анашым, су сөлдедім. Анашым, сіз қайдасыз? Неге кетіп қалдыңыз? Болды, болды. Қорықпа, мен мұндамын. Су ма? Ма, іше ғой. Іше ғой, балапан. Бөлмеге кіргенде аяқ қолым қалтырап кетті. Төсекте жатқан кішкентай Болат дәрменсіз еді. Көзім қарауытып кетті. Бір сәтте баяғыда тамағы қатты ауырып жатқан жомартым есіме түсті. Қызуы 40-қа дейін жетіп еді. Дәрігерлер жағдай ауыр деді. Білмеймін. Бір сәтте барлық қиындықты жеңіп шығатын ана болып шыға келдім. Ешкім де маған көмектескен жоқ. Өйткені менің қасымда жомартым бар еді. Көзім жасқа толып кетті. Жарайсың. Қорықпа. Мен бармын қасыңда. Анаң қазір келеді. Дәрі алуға шығып кетті. Енді сен жалғыз емессің. Мен өзім қасыңда әрдайым боламын. Ботақаным сол. Әжең сені жалғыз қалдырмайды. Сен тез жазылып кетесің. Жазда екеміз ауылға барамыз. Ой, ауылдың таза ауасын айтсаңшы. Екеміз шелпек жейміз шіркін. Ауылдың шелпегі қандай. Білесің бе, біздің ауылда үлкен жаңғақ ағашы бар. Маған жаңғақ ұнайды. Балапаным сол. Ертең ақ жазылып кетесің. Ауру деген не ол? Өтет те кетет. Солай ма? О, анашым келді. Бәрін алдым. Рахмет сізге. Дәрісін берде, барып ұйықтап демал. Біз баламыз екеміз отыра тұрайық. Айтатын әңгімеміз бар. Солай ғой, ботақаным, ә? Әже өте қызық айтады екен. Анашым жазда ауылға барайықшы. Мен сізді әурелегім келмейді. Сенің шаршап жүргеніңді білем. Барып демал. Рахмет сізге, анашым.